Папуа жаңа Гвинея полицейлері Манус аралындағы босқындарды лагерден күштеп қуып шықпақ болды. Алайда бұл әрекет сәтсіз аяқталды. Өйткені жұрт кетуден үзілді-кесілді бас тартып отыр. Негізі Манус аралындағы лагерді 2012 жылы Австралия билігі ашқан. Өйткені олар заңсыз жолмен келген мигранттарды ел аумағында қалдырмай, бірден Папуа жаңа Гвинеядағы осы аралдарға аттандырады. Құқық қорғаушылар мұндағы жағдайдың адам төзгісіз екенін айтып отыр. Австралия билігінің әрекетін талай мәрте сынға алған болатын. Ақыр соңында 31 қазанда даулы лагер жабылды. Жергілікті жұртқа таяудағы елді мекеннен жаңа орындар ұсынылған. Біразы көптеп кеткен, алайда 400-ге тарта босқын кетуге келіспей отыр. Өткен айда жабылған лагердің тұрғындары жергілікті биліктің шешіміне құрметпен қарауы тиіс. Сот үкіміне сәйкес енді ұсынылған өзге жерге көшуі керек. Олар жаңа орында азық түлік және сумен қамтамасыз етіледі. Қауіпсіздік үшін де алаңдамасы болады. Лагердегі азаматтар бұл қылығымен Австралия үкіметіне әсер етіп, біздің еліміздің аумағына өтеміз деп ойласа, қателеседі.